Сенің жынды класстастарың. Аши хазере always she sex. Сау апай. Апай, мен қалып кеттім. Қай жерден? А, қораға шөпті апарды да дейтін жермен. Сиырға берді деп жазылсашы, төрт абзац өтіп кеттік қой. Сосын ручкамен жазшы. Бедет тұр, сабақ айт. Апай, менде ол бет жоқ, жыртық. Кеше де сөйтіп айттың ғой. Енді подряд жыртып келе жатқан жоқпын. Ей! А, біз емес, апай. Е, бүгін завуч темекі шегетін балдар тексерем дейді. Ей! Колаға апай әшейін. Бітіп қапты. Беспощадно, когда нарядно. Слушай, братишка, она моя сестренка. Если ты ее хоть пальцем тронешь, я тебе все пальцы переломаю. Выколю один глаз и в пупок засуну. Сделаю так, чтоб ты с коленок чашек марокканский чай будешь пить. А если тебе этого мало, жопу бейсбольную биту засуну. Ты меня понял? Да, братан, понял. Все тогда, если понял. Брат, брат, бара берсем болады ма? Боссон. Ты беспощадна. А кто он? Сестренка бывшего. А, можно сейчас в туалет схожу, да, сейчас приду, окей? Не, садись, садись. Ағай, пожалуйста, барып келейінші, қазір келемін. Садись. Қаламаймын ешкімді, таңдаймын өзіңді, сағындым тәтті күлкіңді, мың болсын тәтті сөзіңді. Родной. Е, қорықпасай, родной. Мақсат келді, одан кейін Асқар келді ертесіне. Е? Кім? Кім зайып? Родной, ұсташы мына жеріне. Тура мына жеріне ұсташы. Ауыртпай, ауыртпаймын, родной. Просто ұсташы. Жігіт, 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 еркекше ұсташы просто. Ай. Брат, айналдырмай қойшы. Иә, иә, брат. Жай, жай. Ей, бля. Құрметті қазақстандықтар, қазіргі таңда елімізде онша емес әзіл айтатын жастардың саны күрт көбейіп жатыр. Әсіресе ауыл аймақ, аудан, райондарда. Бұл вирус үлкен қалаларға тарамауына бірге ат Айсұлу! Не үшін келдің, Қылышбек? Жаным, шықсай, қыдырып қайтайық та. В смысле қыдырып қайтайық? Сен білесің ба, қандай күн екенін? Екеуміздің жүргенімізге уже 10 жыл болды бүгін. Білем, мен білем. Ештеңе білмейсің, өтірік айтпа, сен даже ештеңені есте сақтай алмайсың. Ал айтшы, менің любимый тамағым қандай? Манты. Любимый кином ше? Хатико. Любимый әншім? Мейрамбек Беспаев қой. Біреу де дұрыс емес, түсіндің ба? Жаным, отвечаю, бүгіннен бастап бәрін есте сақтайтын боламын. Шықшы, тойлап қайтайық. И не, ноутбугыңды алсам, хорошо? Не үшін? Қалай не үшін? Ресторанға барамыз да, через ломбард. Ладно, мен шығам, бірақ сен бір-ақ сұраққа жауап берші: мен туған күнім қашан? Е, Айсұлу, шыққың келмей ма? Шықпай ақ қойшы, барып өзің тойлаймын. Давай. Қылышбек, ей, ей, ладно, есте сақтамай ақ қойшы, сен. Қылышбек, шығамын мен, Қылышбек. Мә, жан, сондай күштісің, ұялшақсың, сыпайсың. Қалай сен жігітің болмаған? Болмаған ешқашан. Минус жоқ қой сенде. Заказ берші, не жейсің, айтшы. Мен жемеймін тамақ. Ей, қой, заказ бер, айтсаң. Давай, заказ бер. Маған салат с брокколи, салат с рукколой, теплый салат с кониной, наггетсы, сырные палочки, куриные палочки, куриные крылышки, фруктовый ассорти, суп по-домашнему, крем-суп грибной, том-ям. Короче, маған бәрін бере салыңызшы. Сен жей бер, иә, мен қазір телефонмен сөйлесіп келемін, иә, жан. Қазір, бір минут. Алло. Е! Тамақтың бәрін заказ беріп қойдым. Мхм. Жоқ, түсіндірдім ғой. Түсіндірдім. А?